Тілектің айтсам дұрысын, түзеліп жорға жүрісің, қар ертістің суындай тасқындай берсін ырысын. Ой, бәрекелді. Ай, жарай ма? Бәрекелді. Е. Тағы енді бір сөзбен айтпайсыз. Жақсылық саған беттесін, қуса да пәле жетпесін. Құнарлы жердің көгінде ұрпағын қаулап көктесін. Берікхан, ана Дәулет, Құмдәулеттерге не дейсіз? А, Берікхан, Құмдәулет, иә. Оларға не айтасыз енді? Олар өздері келіп айтып жүр ғой олар. Иә, олар өзінің керегін тыңдап Керек қылса, айтып беремін, керек қылмаса, енді мен саған бата берейін деп, сен керек қылып отырсың ғой. Иә. Ой, Е? енді рухани ұстазсыз ғой Иә. өмір бақи. Иә. Оны ұмытпаймыз. Тілектің айтсам дұрысын, түзеліп жорға жүрісің, басыңа қонған бақытың, а, басыңнан неме түзеліп, сөзге араластым да ұмытып қалдым. Қар ертістің суы. Иә. Қар ертісті. Е, жоқ, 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 оны жаздың ғой жаңа. Жаздым. Е, жақсылық саған беттесін, қуса да пәле жетпесін, Жарайды. басыңа қонған бақытың басынан тепсе кетпесін. Айтсын. Әмин. Иә. Айтқаныңыз келсін.